Олы Жібек жолы бұйыртса, туристер үшін тартымды аймаққа айналатын күн алыс емес. Осындай нық сенімен жолға шыққан журналистер мен жоғары оқу орындары оқытушыларына Ұлыбритания, Түркия, Испания, Сингапур, Австрия, АХШ және Польша елдерінің туроператорлары қосылды. Бірнеше елде болып қайтқан туристер алдымен Түркия елін бетке алыпты. Я, честно говоря, даже не знаю, когда у меня будет. Ақпараттық турдың мақсаты түрлі елдердің туристері үшін қызықты болатын орындарын дәріптеу. Осы арқылы саланың дамуына жол ашу. Туризмі дүркіреп тұрған Түркия елінің саяхатшылар бара бермейтін тарихи орындарында болды. Байырғы дәуірлердегі халықтың тыныс тіршіліктерімен таныстық. Құнды деректерге қанығып қайттық. Сосын Әзербайжан жеріне саяхаттап қайтқаннан кейін туристер Қазақстанның бірқатар көрікті жерлерінде аралады. Бұл саяхат әсіресе бұрын соңды елімізге табаны тимеген шетелдік қонақтар үшін әсерлі болыпты. Тарихқа тұнып тұрған өлкелер туристерді бейжай қалдырмады. Түркістан қаласында болдым. Ондағы тарихи дүниелермен танысып қайттық. Табиғаты керемет. Мал шаруашылығы да дамыған. Түйін алғаш рет осы жерде көрдім. Өте әсерлі. Осы көрген білгендерінді жерлестерме таныстарма айтып бергенше асығам. Бүгін саяхатшылар тобы Қырғыз еліне жолға шығады. Жобада әзірге 4 ел қаралып отыр. Айта кетейік, 2 айдан кейін кеңестің жасаған бағытына жолдамалар сатыла бастайды. Мақпар Ыспаева, Талғат Әбдінәбиев, Дилшат Адашев, Ұлттар телеарнасының жаңалықтар қызметі.